Құрметті көрермен, енді жыр болған жекеменшік балабақшалар туралы айтайық. Оны айту үшін тысқа шықтық және әдейілеп оттың жанына келдік. Неге? Өйткені уағында бізде балабақша жетпей жатты балаларға. Сол кезде жеке балабақша ашам деген кімнің ниеті бар? Бәріне ешқандай тексерсіз дәл осылай рұқсат қағаздары беріліп жатты. Бірақ сапа болмады, сондықтан әлгі рұқсат қағаздардың барлығы, көптің балабақшаға баламды берем, сапалы балабақшаға бөбегімді жеткізем деген арманның бәрі дәл осылай мінекей күлге ұшты. Бірақ басқа амал болмады, ол ма? Тіптен жекеменшік балабақша ашқандарға мемлекеттен субсидия берілді, бала басына ақша да төленді. Бұл қалай болғаны, қашан тексеріс болады деп әлгіндей оқыс оқиғалар болғанда ата-аналар талай шулап жүрді. Мінекей 2022 жылы соның реті келген сияқты. Енді жауапты ведомство жекеменшік балабақшалар тексереді, қажет болса олардың лицензиясын тартып алуда мүмкін, және тексергенде баланың тамағы, жатын орны, оқу материалдары және тәрбиешілердің өтілі барлығы есептелетін болады. Сондықтан дәл осылай рұқсаттың барлығы жергілікті әкімдіктерден және мемлекеттің ақшасының барлығы дәл осындай ошаққа түсіп күлге айналып жоқ бола бермейді деп біз сенеміз. Ендеше жекеменшік балабақшалардың проблемасын Мақпал Сержанқызы айтсын, көрейік. Жекеменшік балабақшалар мен мемлекеттік балабақшалардың арасында көп айырмашылық. Это мысль. Жарнамасы өте керемет. Логопед бар, ағылшын бар, бәрін айтқан. Частный садиктерге бергенде де соны қорқып береміз. Видео камерасы бар дегеннен кейін деп бердік, бірақ сол видео камераның біреуін де көрген жоқпыз. Мен даже бір рет баламның көзі кәдімгідей көгеріп келді, мынандай бірдеңе тиген сияқты болды. Воспитательницасына барып айтып едім, ол ойбай білмеймін деп сосын барып нянясын шақырып еді, няняс айтты. Сөйтіп жаңа терісі не қылған кезде байқамай есікке соғып алды деді. Ол есікке соққан неге ұқсамайды. Статистикалық есеп бойынша елімізде 5000-нан астам жекеменшік балабақша бар. Таяуда олардың 80%-ға жуығы мемлекеттік аттестациядан өте алмағаны анықталды. Бұдан бұрын 10 жыл аралығында балабақшалардың санын арттыруды ынталандыру мақсатында жекеменшік балабақшалар мемлекеттік мониторингтен, тексеруден, лицензиялаудан босатылған болатын. Қазіргі таңда балабақшалардың саны өссе де сапасы сын көтермейді. Гүлмирамның 3,5 жасар ұлы бар. Баласын өмірге әкелген күні мемлекеттік балабақша тізіміне тұрған. Дегенмен кезек жылжымайды. Жылжыса да жақын маңдағы мемлекеттік бақшадан орын бұйырмайды дейді. Амалдың жоғынан жекеменшік бөбекжайға жүгінген. Үйдің жанындағы жақын жердегі садикке бардым. Бір емес, бірнешеуін қарадым. Барлық жерде бағалар ұшып тұр, бірақ сапалары өте төмен. Біреуі 50 мың деді, біреуі 60 мың деді. Сол 60 мың теңгелікке бердім. Тамақ ішетін жері бір жер, ойнайтын жері, жататын жері бір жер. Айналдырған үш бөлме, қуықтай, үш группа сол жерде. Ол бір группада 10-15 баладан не тамағын беріп отырғанын көрмейсің. Бір күн барса, екінші күні ауру. Далаға олар алып шығатын ауласы да жоқ. 8 немерем бар, жекеменшік балабақшаға бердік. Государственныйға берейік десек, оған кезекке тұру үшін туылғандан тұрғанбыз. Оның кезек келмеді. Көбінесе бізде қазір орын алып жатқан жағдайлар, өздеріңіз білесіз, жеке балабақшада болып жатыр. Ол жерде біздің байқағанымыз, осы соңғы Нұр Сұлтан қаласында орын алған оқиғалардың өзінде біз болғанымызда, топта екі тәрбиеші жаңағы 5,5 сағаттан біреуі түске дейін, екінші түстен кейін жұмыс істеу керек болатын болса, ол жерде бір ақ тәрбиеші бар. Екінші себеп, ол жердегі күнделікті процесті бақылайтын әдіскер жоқ. Біз көрген оқиғалар орын алған балабақшада, мысалға, барған кезде таңертең баланы қабылдап алатын медицина қызметкері, оның күнделікті жаңа жағдайын бақылайтын, содан кейін процесті бақылап, яғни педагогтың іс-әрекетін, оның ары қаратай жаңағы баламен жұмыс барысындағы барлық процесін қадағалап отырып, және тиісті көмек беріп, жаңағындай басқа жаңағы орын алып жатқан келеңсіздіктер, жағдайлар болатын болса, олармен өз кезегінде уақытында жұмыс істеп отыру үшін, әрекет жасау үшін сондай тиісті мамандар жетіспеушілігі байқалды. Тағы бір түйткіл, 2016 жылдан бері өзгермей келген балабақша үшін төлем мөлшері қайта қаралуы мүмкін. Жыл басындағы көрсеткіш бойынша ата-аналар ай сайын мемлекеттік балабақшалардағы бір балаға 16800 теңге, ал жеке балабақшаларда 20800 теңге төлейді. Бұл сомаға тек баланың тамағы кіреді. Мемлекеттік жаңағы госзаказымызды сәл көбейтсе, тағы да осы себебі, мысалы, соңғы осы 4 айда мынау жағдайдың өзгерісіне қарай тамақтар өте қымбаттап кетті. 2-3 есе, мысалы, қант тапшылығы.
біз қансыз отырмаймыз. Балалар ешқандай тамақ ішпейді. Компот та ішпейді, кесел де ішпейді, жаңа қашасын да жемейді. Қан салмасақ, соны барып әр магазиннен бір-бір келадан жинаймыз оны. Бізге қаппен де бермейді оны. Сондықтан сондай тапшылық балабақшаларға жағдай жасау керек. Тағы да басқа продуктылар бар, соларды бізге енді жеңіл бағамен берсе екен дейміз. Дина Смайылқызы осы салада 40 жылда жұмыс істеп келеді. Таразда, Алматыда тіпті шетелде тәжірибе алған. Білікті маман мемлекеттік балабақшаларға жасалған жағдай бәсекелестікті өлтірді деп кейіді. Қазір мұғалімдерінің жалақысын мысалы мемлекеттік балабақшаларда 3-4 есе көтеріп жіберді. Біздің балабақшада ондай деңгейге жеткен жоқ. Сондықтан бізде мынау кадрлар мәселесі өте тапшы. Маман жоқ, бізде госзаказ өте аз, оған жетпейді. Сонсын барып, айлықтарында біз олай көтер алмаймыз. Себебі бізде барлығын біз өзіміз сатып аламыз, өзіміз табамыз, өзіміз жұмсаймыз. Қазір баға деген өсіп атыр. Оның бәрін біз ата-аналардан алуымыз керек. Ата-аналардың жағдайын өзіміз білеміз қазір. Ешкім қазір жетісіп отырған жоқ. Бұдан бөлек қазір жекеменшік балабақшалардың жартысы техникалық және санитарлық талаптарға сай келмейтін ғимараттарда ашылған. Сондықтан қазір лицензиялауды қайтару туралы ұсыныс жасалып, жұмыс жағдайлары мен сапасын тексеріп, барлық балабақшаны аттестациялаудан өткізу бойынша жұмыстар жүруде. Біз қазір жалпы балабақшаларға деген талапты күшейтуді жоспарлауда білім және ғылым министрлігі тарапынан. Бұл бірнеше бағыт бойынша жүргізілетін болады. Біріншіден лицензияны қайтадан қайтару. Министрлікте жалпы бұл ұсыныс ретінде қарастырылып жатыр. Енді өзінің тәртібі болады. Әрбір біріншіден заңнамаға өзгерістер болатын болғандықтан өзінің реті болады. Жұмысшы топ болады. Екіншіден мына қазіргі таңда біз тағы талаптар күшейтетінбіз. Бұл педагогтердің әлеуметтік сапалық көрсеткіштеріне бекітілген талап бар. Педагогтардың жаңағы өздерінің квалификациясына, сонымен қатар дипломдарына сәйкес сол талаптарды да ары қарай да күшейтетін болады. Сонымен қатар мемлекеттік аттестациядан, мына өздеріңіз білесіздер, былтырғы жылдан бастап мемлекеттік аттестациялар енгізіліп жатыр. Қазақстандағы балабақшаларға қазірдің өзінде 4000-ға жуық тәрбиеші жетпейді. Бір құптарлық шешім, жекенің қолындағы бақшаларға тексеру күшейтілсе, озығы қалып тозығы нарықтан кетеді. Сәйкесінше, балаларға жасалған қастандықтар еселеп азаяры хақ. Мақпал Сержанқызы, Дәулетбек Абдрахман, Ақтоты жұмабек, мәселе.